Біргеміз, біз үйдеміз. Біз біргеміз, біз үйдеміз. Саламатсыз ба, Гаухар Андреевна? Бүгін мен дүниетанудан коронавирус жұқпау үшін қажет не істеу қажет? Қол, көз, мұрын, ауыз жуу керек, ұстамау керек. Ұстамау қажет. Тіс жуу Заттардың қимылын, іс әрекеттерін білдіретін сөздерді етістік дейміз. Етістіктерге не істеді, қайтті, не қылды деген сұрақтар қойылады. Заттың қимылын, іс әрекетін білдіретін сөздерді етістік дейміз. Етістіктерге не қылды, қайтты, не істеді деген сұрақтар қойылады.